Өткен демалыста Қазақстан 2018-дің ханзадасы мен ханшайымы атты ұлттық сұлу әрі дарынды балалардың фестивалі өтті. Жыл сайын ұйымдастырылатын бұл шараға биыл үшінші рет еліміздің түкпір-түкпірінен әдемі тастармен өрнектелген тәжға ие болу үшін кішкентай бүлдіршіндер жиналды. Кішкентайларды өте қатты жақсы көремін, сондықтан да оларға қатысты байқаулардың барлығына қатысып тұрамын. Өйткені бала деген бақыт емес пе? Әрине, мені басқа аналар секілді күлкімен баурап алуға болады. Бірақ бұл шығармашылыққа арналған жарыс. Сол себепті мен мейірімді ана ретінде емес, төреші ретінде сынаймын. Айтпақшы, қандай байқау болмасын, шоу-бизнес жұлдызының қатысуынсыз өтпейді. Бұл жолы кеш қонағы Марсель болды. Әнші сахнада бұл өмірде атты әнін орындап, әдемі дауысымен көрермендерді баурап алды. Кеш қонақтарына бұл тосын сый ұнады, ал байқауға келген әншінің өзі былай дейді. Балалар біздің болашағымыз, міне сондықтан жастарымыздың қалай дамып келе жатқанын бақылаған әрқашан да қызық. Үміткерлер аталмыш шоуға барынша дайындалған көрінеді, өйткені сахнада тек әдемі жүріп қана қоймай, өзіңнің дарынды екеніңді де дәлелдеу керек. Ал бұл оңай іс емес, өткен жылдың жеңімпазы да оны жақсы біледі. Өте қиын болған, жұтым әнін дайындап барғанмын, жеңіске жетуіме сол ән септігін тигізді. Мен 86 елдің ішінде жеңдім. Басқаларға шыдамды болып, қобалжымау керектігін ескерткім келеді. Мұндай кеңеспен Miss Universe Қазақстан 2017-де бөлісті. Мұндай байқауға мен бірінші рет келдім, өйткені ересек қыздар қатысатын шараларға шақыратын. Ал бұл жерде балалар, оларды сынау өте қиын, бәрі кішкентай, тәтті. Мен ата-аналар мен бүлдіршіндерге сахнадан қорықпау керектігін айтқым келеді. Бірақ сахнадан қорықпау әрі қобалжымау қатысушыларға қажет жалғыз талаптар емес. Ең басты талап әрине талантты болу. Себебі дарынды балалар өте тартымды болады. Сахнадан қорықпасаң, бұның өзі үлкен жетістік. Ал дизайнер Сабина Жанзақова кішкентай қыздардың дарындылығын бағалаудан бөлек, өзімен бірге әдемі сыйлықтарын да алып келген. Мен Наурыз атты той көйлектерін алып келдім, осы әдемі кеште көрсетем. Бұл сән үлгісінде қазақи нақыштағы ой өрнектері болады. Сәнді әрі көз тартарлық киімдерді көресіздер. Енді ең басты нәрсеге тоқталайық. Әрине, Қазақстан 2018-дің ханзадасы мен ханшайымы атты ұлттық сұлу әрі дарынды балалардың фестивалінде барлық үміткерлер жеңіске жетуге лайықты. Бірақ ішінде бәріне ерекше көзге түскен Ақтау қаласының тумасы 4 жасарлық София Писалиева болды. Всех поздравляю, ваши конкурсы, не забывай, чтоб выиграть, надо молодец. Дегенмен барлық қатысушылар жеңіске жетпегенмен сыйлықсыз қайтқан жоқ. Оларға Қазақстанның танымал дизайнерлерінен сәнді көйлектер, түрлі кітаптар және ойыншықтар берілді. Ал Софияға тапсырылған ең басты сыйлық Таиланд еліне жолдама. Олай болса, жеңімпаздарды құттықтап, болашақта үлкен жетістіктер тілейміз.